мемлекеттік қызмет көрсету туралы заң жобасы және оған ілеспе заң жобасы 2012 жылғы 26 қыркүйектегі мемлекеттік басшысының тапсырмасымен жүзеге асыруға мақсатында әзірленді. Ағымдағы жылдың 26 қарашасында өткен әкімшілік реформаны жүргізу бойынша ведомство аралық комиссиясын отырысында аталған заң жобалары қарастырылды және түгелдей мақұлданы. Заң жобасының негізгі тұжырымдалмаған бағыттары: бірінші, мемлекеттік қызмет көрсету ұғымының жаңа анықтамасы. Бұл ұғымды конституциялық кеңестің 2008 жылғы 15 қазанғы номер 8 қаулысына және одан туындайтын құқықтық саясат бойынша кеңестің 2012 жылғы 29 мамырдағы шешімдеріне сәйкес келтірілу қажеттілігі тұжырымдалық позиция болып табылды. Осылайша бүгін мемлекеттік қызмет көрсету, қызмет көрсетуді тұтынушылардың өтініші бойынша және тәртіппен жүзеге асырылатын, оларға тиісті материалдық немесе материалдық емес игіліктер беруге бағытталған жекелеген мемлекеттік функцияларды іске асыру нысандарының бірі ретінде болып айқындалды. Екіншісі, қызмет көрсету тұтынушы, қызмет көрсетуші және мемлекеттік қызмет көрсету ұсынушыды деген жаңа ұғымдар енгізілді. Қызмет көрсету тұтынушылық ұғымы Қазақстанда мемлекеттік қызметті тұтынуға құқығы бар тұлғалардың шеңберін айтарлықтай кеңейтеді. Атап айтқанда, осы ұғымға жеке және заңды тұлғалар, мемлекеттік органдардың басқа, сондай-ақ шетел азаматтары мен заңды тұлғалар, сондай-ақ азаматтағы жоқ тұлғалар кіреді. Қызмет көрсетушілер тиісті салаларға мемлекеттік қызмет көрсету стандарттарын бекітетін және мемлекеттік қызмет көрсету процесс ұйымдастыратын орталық мемлекеттік органдар, сондай-ақ тиісті салада және өз деңгейде мемлекеттік қызмет көрсету процесін ұйымдастыратын жергілікті атқарушы органдар болып табылады. Бұл ретте мемлекеттік қызмет көрсету ұсынушы тікелей мемлекеттік қызмет көрсететін жеке және заңды тұлғалар болып табылады. Оның ішінде мемлекеттік органдар мен олардың ведомстволық бағынысты ұйымдары мемлекеттік емес заңды тұлғалар мен азаматтарға бола алады. Заң жобасында қызмет көрсету тұтынушылардың, қызмет көрсетушілердің және мемлекеттік қызмет көрсету ұсынушылардың құқықтары мен міндеттерін айқындалды. Третье. Устанавливаются требования к разработке реестра стандартов и регламентов госуслуг. Реестр будет держаться правительством Республики Казахстан и представлять собой классифицированный перечень госуслуг с указанием услугополучателей, услугодателей и поставщиков, формы оказания госуслуг, их платность или бесплатность. Классификация госуслуг будет также определяться правительством. Законопроектом предлагается децентрализовать полномочия правительства по утверждению стандартов госуслуг до центрального уровня власти посредством передачи указанной функции непосредственно в ведении государственных органов, что в значительной мере упростит их работу по оперативной актуализации стандартов госуслуг и в целом позволит повысить качество и ответственность государственных органов в процессе оказания этих услуг. Регламент государственной услуги должен утверждаться в течение месяца с момента утверждения стандарта данной госуслуги. Четвертое. Публичное обсуждение проекта стандарта впервые вводится в рамках данного законопроекта. Для обсуждения проекта стандарта госуслуги должен быть размещен на интернет-ресурсе госоргана, веб-портале электронного правительства и в других доступных для ознакомления гражданами местах. Услугополучатели будут иметь возможность подать свои предложения и замечания в государственные органы посредством обращения на сайты госорганов или другим доступным способом. По результатам такого обсуждения и доработки стандарта госорганам будет публиковаться соответствующие уведомления. Пятое. Установлен порядок оказания государственных услуг через зоны, в том числе через специализированные зоны. Шестое. Устанавливаются критерии платности госуслуги. Законопроектом запрещается взимание платы за оказание тех услуг, бесплатное которого гарантировано законами Республики Казахстан. Стоимость государственных услуг, плата за которые установлена законодательными актами, будет указываться в их стандартах. Седьмое. Введен порядок досудебного обжалования. Законопроектом предусматривается трехуровневый процесс обжалования, согласно которому услугополучатель может обращаться в адрес поставщика, услугодателя и уполномоченного органа по оценке и контролю за качеством оказываемых государственных услуг. Восьмое. Введен общественный мониторинг, оценка и контроль качества оказания таких услуг. Общественный мониторинг будет проводиться, первое, аккредитованными некоммерческими организациями по госзаказу уполномоченного органа по оценке и контролю. Второе. Некоммерческими организациями по собственной инициативе за свой счет.
Оценка и внешний контроль качества оказания государственных услуг осуществляться будет уполномоченным органом по оценке и контролю, в данном случае это агентство по делам государственной службы. Внутренний контроль будет проводиться государственными органами-услугодателями. В целях приведения в соответствие законодательства Республики Казахстан в рамках соответствующего законопроекта также вносятся поправки в некоторые законодательные акты по вопросам государственных услуг, в том числе Бюджетный кодекс Республики Казахстан, а также Закон Республики Казахстан о нормативно-правовых актах, об административных процедурах, о порядке рассмотрения обращений физических и юридических лиц, о государственном контроле и надзоре в Республике Казахстан и других.